Сенің арманыңдағы жол полициясы. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Сержант Ғани Русланұлы. Причина остановки? Сіздің поворотнигіңіз істемей қалыпты. Сіздің өміріңізге қауіп төнеді. Істетіп алыңыз. Келісейік та, братан. Жоқ, келіспеймін. Жемқорлыққа жол жоқ. Да ну. Құжаттарыңыз түгел ма? Түгел. Сендім. Да ну. Ауызашарға 5-ақ минут қалыпты. Сізде суыңыз бар ма? А, жоқ, суым жоқ, аға. Мәгіз. Да ну. Мінекей сізге тағы құрма. Ей, не істеп жатсың, аға? Машина кір болып қалыпты. Тазалап жіберейін. Онда сізге штраф толтырмай ақ қояйын, жүре беріңіз. Бензиніңіз таусылайын депті. Құйып алыңыз жолдан. Да ну. Қыздарды машинамен емес, атпен алып қашу. Mama said that it was okay. Mama said that it was quite alright. I kind of people had a bed for the night, and it was okay. Mama told us we were good kids, and Daddy told us never listen to the ones. Мен сөйлесіп жүрмін, сен жүрмін, ладно, перезвони. Заңғар, бізге серьезно сөйлесу керек. Давай сөйлесейік. Сен последнее время вообще маған ұнамай жүрсің. Неге? Қолым босамайды телефоннан, бір ай болды уже, постоянно это. Кіммен сөйлесіп жүрсің сен? Ешкіммен сөйлесіп жүрген жоқпын. Берші, мен көремін. Берші. Дай сюда. Мама? Я, мама. Сонда сен осы уақытқа дейін мамамен сөйлесіп жүрсің ба, не? Туғаннан бері сөйлесеміз. Если өйстіп мамамен будешь продолжать общаться, скоро мама болмайтын сияқтымын ғой мен. Қумашы. Любви достойна только мать. Гелендваген 5,5. That's my way, do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't With it, crew drop. Әйел адам намаз оқыса дейді да, ораза ұстаса и күйеуінің айтқанын істесе дейді, жәннатқа кіреді дейді, прикинь. Қойыңызшы. Осы ақ нәрселерді істеп. Күшті ғой енді. Иә, сөйтіп өшіре салшы. Жазыр. Молодцы. Ол ештеңе емес қой, мына қарасай, бір бірлерінің қолынан ұстап жүргеннің өзі сауап дейді. Мә. Көңілін көтеріп, риза қылып жүрген, өзін өзі көмектесіп ше, соның өзі сауап дейді ғой, прикинь. Күшті ғой онда. А онда ше, әйелін андай шетелге қыдыртып, көйлектер алып беріп, постоянно салонға апарып, сөйтіп жүргенде сауап па ол? Сауап бола ма сол кезде де? Ол шығын болады. Ол қайда сауап, ол шығын, ол кәдімгі. Өшірші ана, жатайық.